Сәлеметсіздер ме? Бүгін бізде 26-шы сабақ. Бүгінгі сабақтың тақырыбы темперамент. Жалпы темперамент дегеніміз латын тілінен аударғанда бөліктердің қажетті ара салмағы, яғни адамның психикалық іс-әрекетінің динамикасын сипаттайтын тұрақты жеке ерекшеліктердің психикалық процестер мен күйлер ағысы қарқындығының, жылдамдығының, ырғағының жиынтығы. Темперамент дегеніміз екінші анықтамасы психикалық процестердің өтуінің динамикалық ерекшеліктерін және адам мінез құлқын, олардың күшін, жылдамдығын, пайда болу тоқтауы мен өзгерісін сипаттайтын қасиеттер жиынтығы. Демек, екі анықтамадан да шығатын негізгі қорытынды бұл адам мінезінің, адамның психикалық іс-әрекетінің белгілі бір уақытта көтеріліп, белгілі бір уақытта түсуі, осының барлығы осы темпераментке жатады. Яғни әр адамның өзіндік темпераментінің ерекшелігіне байланысты болады. Темперамент бұл қарым-қатынас жасау барысындағы сыртқы ортаға, айналадағы жағдайға деген психикалық реакцияның сипаты. Және де темперамент мынандай төрт топқа бөлінеді: сангвиник, холерик, флегматик, меланхолик. Бұл барлығы адамдардың мінез құлқы, яғни адамның белгілі бір оқиғаға жауап беруі. Ол әр адамда әртүрлі болады. Мысалға, бір адам, отбасында тіпті бір анадан, бір әкеден туа тұра, ол балалардың әрқайсының темпераменті әртүрлі, барлығы бірдей болмайды. Біреуі өте қатты сондай шымыр, тез қимылдайтын, сондай қатты сөйлейтін болғанмен ол жұмысты аяғына шейін жеткізбейді, жауапкершілігі жоқ. Ал енді бірі жаңағыдай үндемейді, ешқандай да ештеңемен шаруасы жоқ, тек өзінің алдына берілген жұмысты ғана жасап, тек сонымен ғана жұмыстанып отыратын адам болады. Бірақ ол жұмысты аяғына дейін жеткізеді. Мінекей, осындай типтегі адамдарды көретін болсақ, бұл қалай дейтін болсақ, оның негізі темпераментіне байланысты. Ал енді төрт темпераменттің әрқайсысына тоқталып өтсем. Бірінші сангвиник, ширақ, көпшіл, сыртқы қоздырғышқа тез жауап береді. Бұл күшті тип, ол өзін-өзі жақсы ұстай алады, байсалды келеді. Көбіне сангвиниктегі адамдар өте сондай сыртқы ортамен тез байланыса алады және күшті тип. Ол өзін жақсы ұстайды, өзін ортада қалай сөйлеу керек, қалай тұру керек, қай жерде қандай жауап бере білу керек, соның барлығын дұрыс жасай білетін адамды айтады. Бірақ бұл сангвиниктің типіндегі адамдардың көбіне жауапкершілігі болмайды, істі соңына дейін жеткізе алмайды. Келесі холерик, ширақ, көпшіл, қызба, сыртқы қоздырғышқа жауабы әртүрлі, шыдамсыз, ашуланшақ болып келеді. Бір нәрсені бастаса, соны тоқтату қиын, олар тік мінезді. Бұл жерде көбіне бір нәрсе жасаса, бір нәрсеге бастап кірсе, көбіне ашуланып, сондай қызбаланып, дауысы бір қаттырақ шығып, өзін бір лидер санап кететін адамдарды көретін болсақ, демек ол холерик типіндегі адамдар. Сангвиник бұған қарағанда сәлде болсын байсалдау болады, шамалы өзін ұстай алады, қай жерде қалай жасалу керектігін біледі. Ал холерик типіндегілер, олар қатты, ешқандай да ешкімнің қас-қабағына ол ренжіп тұрау, ол осылай болып тұрау деп қарамайды. Өйткені оның темпераменті сондай, холерик. Бірақ бұл екі типтегі адамда жұмысты бастаған істі соңына дейін жеткізе бермейді. Келесі флегматик, селсоқ, көп қозғалмайтын, сабырлы, ұстамды. Олар бос сөйлегенді ұнатпайды, тұйық, ұзақ және бір қалыпты жұмыс жасай алады, күтеді алады. Бұл типтегілер жаңағы холерик пен сангвиник сияқты ел алдында шығып, лидер болып, сөйлеп, өзін жақсы қырынан көрсете білу, бұларда онша бола бермейді. Олар өзінің берілген жұмысын тиянақтап, соны соңына дейін жеткізуге барынша сабырменен, барынша төзімділігімен көрсете білетін адамды айтады. Және де олар көп сөйлей бермейді.
сонымен қатар өзін бір қалыпты баяу ұстау арқылы өзін көрсете біледі. Ол сонысымен көзге түседі. Келесі меланхолик селсоқ біртоға. Бұл әлсіз тип. Оған өзіне өзі сенімсіздікпен жасықтықтан. Меланхолик ренжігіш, күмәншіл болып келеді. Бұл жердегі ең әлсіз тип деп көрсетіп тұр. Бұл флегматикке қарағанда да өте әлсіз тип болып табылады. Ол өз сабырменен барлығын жасайды және өзіне сөз берілгенде флегматик сөйлей біледі. Өзінің ісін қорғай біледі. Ал меланхолик ондай емес. Ол өз-өзіне сенімсіз. Тіпті ол өзіне берілгенде, сөз берілгенде, ол өзіне сенімсіздігі соншалық, мен бұл дұрыс айтып тұрам ба, бұрыс айтып тұрмын ба деп өзінің сөйлейтін орнын жіберіп алады. Және үнемі күмәнданып, болмайтын нәрсеге ренжіп, көңілге түсіп, солай жүреді. Бұл әлсіз тип дейді. Бірақ бұл да өзінің бастаған жұмысын соңына дейін жеткізуге тырысады. Мінекей осындай 4 темперамент бар, бірақ есімізге сақтайық, бұл 4 темпераменттің мынау жақсы тип, мынау жаман тип деп ажыратуға болмайды. Бұл 4 темперамент те өзіндік ерекшелігіне сай адамдардың ортасында өзіндік беделі бар. Өзіндік орны бар бұл адамдардың. Бұл қай темпераментте болмасын, әр адамның өзіндік орны бар. Және де кей кезде адамдарда кездеседі, холерикте сангвиникте кездесу мүмкін, сангвиник пен флегматик кездесу мүмкін, флегматик пен меланхолик кездесу мүмкін, екі типте де адамдар кездесу мүмкін. Өйткені ол қай кездегі оқиғаға байланысты адамдардың қалай жауап беруі. Мүмкін ол мынандай жағдайда, бір жағдайда ол өзін осылай ұстау, меланхолик болып ұстау мүмкін, ал кей жағдайда ол холерик болып кетуі де мүмкін. Енді бұны анықтау үшін арнайы тесттер бар. Сол тесттерді жасау арқылы анықтап, қай типте екендігін, қай темпераментте екендігін өзі көріп білуге болады. Және балаларға да арналған түрлері бар. Сол тесттер арқылы анықтап білсеңіздер болады. Мінекей темпераментке арналған сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар, сапалы білім бол.